Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабағымызда біз Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейінде танымал қылқалам шебері Байділда Бауыржанның «Туған ел» атты жеке шығармашылық көрмесіндегі жұмыстармен танысатын боламыз. Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген қайраткер, Еуразиялық дизайнерлер одағының және Қазақстан суретшілер одағының мүшесі, Темірбек Қараұлы Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының профессоры Байділда Бауыржан Нұрбекұлы 1962 жылы дүниеге келген. 1981 жылы Алматы Гоголь атындағы көркем сурет училищесін графика мамандығы бойынша, 1984 жылы Жүргенов атындағы Алматы мемлекеттік театр және көркем сурет институтын монументалды сәндік өнер мамандығы бойынша тәмамдаған. Суретшінің туындылары ұлттық нақышта, патриоттық рухта баяндалған. Шығармалары көрерменге түсінікті этнореализм бағытында орындалған. Суретші өз композицияларында еліміздің сұлу табиғаты мен тарихын, мәдениеті мен салт-дәстүрлерін, танымал тұлғалар мен батыр кейіпкерлерін бейнелеп, шынайы сипаттаумен ерекшеленеді. Ол бейнелеу өнерінің бірнеше түрлерін еркін меңгерген суретші. Кітап графика саласында Байділда Бауыржан балалар әдебиетін көркемдеуде біраз еңбек етті. Оның ішінде әліппе, ана тілі, әдебиет, дүниетану оқулықтары ұлттық мазмұндағы суреттермен көркемделіп, жас ұрпаққа тәрбие беруде үлкен үлес қосты. Қылқалам шеберінің туған өлке атты көрмесі соңғы жылдарда жинақталған кескіндеме, графика және мозаикалық жұмыстарымен ерекшеленеді. Туындылары еліміздің көрнекті жерлерін, эпикалық үн қосқан дала сұлулығын, өнер сұлулығын ұштастырған түрлі форматтағы пейзаждармен, еңбегі ерен тұлғалардың бейнесін сипаттаумен дараланады. Суретшінің ерекшелігі қайта өрлеу мәнеріне сай академиялық классикалық стильге жақын сұлулықты шынайы ашуға ұмтылыс. Көрмедегі поэтикалық Тәңіртау иесі атты туындысы әлемдегі сирек кездесетін тау барысының қармен шағылысқан әдемі келбетін алып тау жартастарындағы табиғаттың көркем бейнесін сипаттайды. Әлемдегі ең көрнекті орындардың туған елімізде орналасуы, оның қоршаған ортасындағы жан-жануарлар мен терең үйлесім тапқан суретші өте шынайы сипаттауға тырысқан. Сонымен қатар әрбір өңірдің түстік түзілімін сезіне білетін жоғарыдағы туындыдағы қарама-қайшы жолаушы жұмысында айқын байқалады. Шарын шатқалын өзіндік жылы күрең қоңыр түстермен, жарқын бейнесімен, сұрғылт татқан таулар реңдерімен ерекше даралаған. Көрмедегі портреттер галереясында Темірбек Қараұлы Жүргенов, Бауыржан Момышұлы, Нұрғали Нүсіпжанов, белгілі суретшілер Хакімжан Наурызбаев, Молдахмет Кенбаев, Қанапия Тезжанов, Ескен Серкебаев және басқа өнер тұлғаларының бейнесін көруге болады. Суретшілерге арналған портреттерінде кейіпкерлердің қолтаңбасын айқындайтын артқы фондармен толыққан. Мысалы, Тезжановтың тік келбетті портретті импрессионизм жақстарымен, Кенбаевтың жылы жүздегі бейнесін артқы жақтағы өзінің төл туындысы асауға құрық салу колоритімен жақын. Ал Наурызбаевтың жиіп сомдалған мүсіндері оның артқы фонындағы тондарға жақын түсті түстермен берілген. Бұны кейіпкердің өзара шығармашылық ерекшелігін фондық толықтырулар арқылы айқындайтын ерекше қабілеті деуге болады. Бауыржан Байділда шығармашылығына 50-ші жылдар соңындағы ұлттық романтизм өкілдерімен ұқсастығын көреміз. Сұлулықты танудан бастаған бейнелеу өнер тарихындағы негізгі қасиеттер Бауыржан Нұрбекұлының бойынан дараланған. Алдарыңыздағы шығарма тұрмыстық жанрда жазылған, танымал тарихи бейнелер Дина мен Жамбыл образын сомдайды. Суретші бұл туындының композициясының алғашқы нұсқасын әйгілі қылқалам шебері Авраам Марковичтің «Жамбыл мен Дина» атты композициясынан көріп алып еді. Әйтсе де суретшінің композициясында алған Дина мен Жамбыл образы тарихи деректерге жақындау мәнерде сипатталған. Табиғат аясында кең дастарқан басында жыр алыбы Дина мен Жамбыл көріністе көрсетілген. Суретші өз кейіпкерлерін бейнелеуде тарихи деректерге көп көңіл бөледі. Әйтсе де
қазақ халқының салт-дәстүрін, қонақжайлылық қасиетін дәріптейтін этнографиялық шығармалар жазумен де дараланады. Тұрмыстық жанрда бейнеленген қос күй алыбы Дина мен Жамбыл бейнесі өзінің тарихи деректілігімен шынайы сомдалуымен дараланады. Байділда Бауыржан кезекті туындыны Сермебестен бұрын жыр алыбы Жамбылдың, Динаның бет әлпетін, психологиялық ерекшеліктерін және жеке кейіпкерлік тұлғалық ерекшеліктерін терең зерттейтін психологиялық портретке көп мән беретін суретшілер қатарында деп айтуға болады. Түрде отырған Дина апамыздың бейнесі. Оның қолында қасиетті қара домбырасы. Апамыздың қолдарының саусақтары домбыра пернелерін сермеп, кезекті жырын айналаға төгіп тастағандай. Замандасының күйіне сүйсіне отырған Жамбыл атамыз төрде шалқая жайғасқан. Қос алыптың бейнесі Жамбыл атамыздың туған жерінде орын алады. Суретші табиғат бейнесінде кейіпкер бейнесімен шынайы көркем бейнелеуге көңіл бөлген қылқалам иесі. Артқаяда жыр алыбы Жамбыл атамыздың дүниеге келген Жамбыл таулары суреттелген. Дина апамыздың жанында жантая жатқан оның серігі тазы. Ертеректе қазақ халқы итті жеті қазына есебінде санаған. Сондықтан да Дина апамызға еріп келген тазы бейнесі көрерменге ерекше қызығушылық толдыратын образдық сюжеттік толықтырулар деп айта аламыз. Жалпы суретшінің шығармасындағы тұрмыстық жанрда портреттік образда суреттелген қос бейне бүгінгі таңда жанр мен бейне образын ашатын ең үздік шығармалар қатарында деп айта аламыз. Балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Ал енді кезекті сұрақтарға жауап береміз. Бірінші сұрақ. 1984 жылы Байділдан Бауыржан Жүргенов атындағы Алматы мемлекеттік театр және көркем сурет институтын қандай мамандық бойынша аяқтады? Екінші сұрақ. Суретшінің Жамбыл мен Дина атты майлы бояуда орындалған туындысы қай жылы салынды? Үшінші сұрақ. Кітап суретшісі ретінде Байділда Бауыржан мектеп оқушыларына арналған қандай оқулық түрлерін көркемдеді?